2014 жыл қарлы жыл ретінде есімізде қалмақ. Кей жылдардағыдай жаңа жылға дейін қарды аңсай күткен жоқпыз. Омбы қар бір жауғанда молынан жауып, көлік қатынасын қиындатты. Құтқарушылар да сынға ұшырады. Қардың көптігі сонша Ресейдің көршілес өңірлерінен құтқарушылар да көмек көрсетті. Үш күн болды, балаларым сабаққа бара алмайды. Үйдің қасы күртік, сыртқа далаға туалетке бара алмай отырмын мен өзім. Туалетке бара алмай отырмын. Балаларым келгенде күрекпен тазалап кетеді, артынша қайта басады. Шалмайым үйден. Кішкентай немерем бар, больницаға прививка аппаратығын. Оны апара алмай отырмыз. Екі немерем бар, міне үшінші күн біздің ана жол мектепке дейін тазаланбайды. Ол мектепке не болып жатқанын дәрі міне бүгінге дейін ешқандай қатынасымыз жоқ. Бірақ мектебіне айтып жатырмыз, жолдармен жүре алмайды балдарым. Балдарым екеуі біреуі бір оқиды, біреуі үш оқиды. Вот сол себептен мына балдарды біздер апара алмай тұрмыз. Қырға қарай осы міне қыс басталғалы жол тазаланған жоқ. Мектепке жету қиын. Біздерге жолды тек ана көшеден бастап тазартты. Менің күйеуім менің машинам шығу үшін мына жерге дейін өзі тазалады. Екі күн тазалады. Екі күн мына жерден баттым. Мен жаяу қатынады. Былай көтеріп мені шығарып жібереді. Мен былай еңбектеп барып жүрдім. Барды. Енді жұмыстан қалмау керек қой. Қалай бару керек? Жылқы жылының алғашқы айында зейнетақы мөлшері артты. Үкіметтің қаулысына сәйкес мөлшері 9%-ға көбейді. Сонымен бір мезетте Ақтөбеде электр қуаты қымбаттады. Жарық құны орташа 2,13%-ға өсті. Ақтөбе желілік ішкі істер басқармасы есірткіге қарсы күрес бөлімінің аға жедел уәкілі героинді сақтап сатқаны үшін 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол жазасын қатаң тәртіптегі абақтыда өтейді. Ол героинді өзінің қол сөмкесінде сақтаған және есірткіні екі рет сатқан. Ақтөбелік шебер Рүстем Бесенғалиев ағаштан өткен ғасырларда қолданыста болған әскери зеңбірегі жасап шығарды. Оған бір жыл уақытын жұмсаған. Зеңбіректің ұзындығы 3 метрге жуық, ені 1 метр 60 сантиметр. Салмағы 309 келі болатын әскери қарудан оғату мүмкін емес. Шебер өз туындысын 3 миллион теңгеге бағалады. Ақтөбе полициясына көліктердің нөмірін қозғалыс кезінде қас қағым сәтте анықтап беретін автоқұйың П жылжымалы кешені сатып алынды. Ресейден 16 миллион теңгеге әкелінген. Төбесіне орнатылған екі бейнекамера бір мезетте 16 көліктің мемлекеттік нөмірін анықтай алады. Аталған кешен бұл автоматты түрде келесі дей жаңа қызметтерді қамтамасыз ету мүмкіншілігі бар. Ол жаңа біріншіден сағатына 150 шақырымға дейінгі жылдамдықпен бақылау аймағынан өтіп бара жатқан автокөліктерді мемлекеттік номерларын тіркей алады. Сондай ақ автокөліктерді санаулы номерлік белгілері бойынша кез келген іздестіру базасында сондай ақ бейнелік қатардан жеке элементтеріне дейін тексеру жұмысын атқара алады. Троллейбус парк автобустарына бейнекамералар орната бастады. Құрылғы бірінші болып нөмірі 12-ші бағыттағы көліктерге қондырылды. Бұл автобустардағы қалтарлығына тосқауыл қою үшін жасалған амал. Ақтөбе Қазақстанның алғашқы заманауи урбанистік орталығы саналатын төрт қаланың бірі. Ол 2050 жылға дейін халық және инвестициялар шоғырланатын мегаполиске айналады. Бұл туралы ел президентінің «Қазақстан жолы 2050» бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты жолдауында айтылды. Елбасы Ақтөбені миллиондар қаласына айналдыруға бағыт берді. Тіс сақылдатар аяздарға қарамастан православ христиандары әдеттерінен жаңылған жоқ. Шоқыну мейрамын атап өтті. Елек өзенінің екі тұсында түн жарымы болысымен жаппай суға түсті. Араларында балалар да бар. Он екінші ықшам ауданда нөмірі 3-ші қалалық емхана ашылды. Ол екі бірдей ықшам ауданнан бөлек Көктем мен Болашақ аудандарының халқына да қызмет көрсетеді. Емхананың жалпы аумағы 10 мың шаршы метр. Нысанның құрылысына жергілікті қазынадан 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Он вот раньше рентген аппараты из трех больших аппаратов состояли. Оптимизированный нужно. И удобно работать. И электронно он полностью все. Во-первых, автоматизированный, места мало занимает. И помещение не нужно даже. Өңірімізге премьер-министр Серік Ахметов келді. Ақтөбеге жұмыс сапарымен үкімет басшысы индустрияландыру картасына енген нысандарды аралап көруден бастады. Соның бірі жаңа ферроқорытпа зауыты. Жобаның құны 843 миллион доллар. Серік Ахметов Ақтөбе рельс арқалық зауытын аялдады. Нұр Ақтөбе ауданының құрылысымен де танысты. Қыста өңірлерді белсене аралап шыққан үкімет басшысы көктемде қызметінен алынып, қорғаныс министрі болып тағайындалды. Ал күзде ол орынды да босатып, көп ұзамай үй қамаққа алынды.
2014 жылдың 11 ақпаны қазақстандықтардың есінде қара сейсенбі деген атпен қалды. Доллар қымбаттап, теңге құнсызданды. Ұлттық банк теңгенің долларға шаққандағы бағамын 185 теңге деп белгіледі. Қазір 183 теңгеден сатылып жатыр. Ұлттық валютамыздың құнсыздануы бәрінің қымбаттауына әкеп соқтырды. Доллар қымбаттап, халық дүрліге бастағаннан кейін тұрақтандыру қорындағы азық-түлік саудаға шығарылды. Бір келісі 70 теңге тұратын картоп бір адамға 4 келден сатылды. Қапшықтап сатуға тыйым салынды. Қапшықтақ тамақ алып дүрбелеңге түскен халықты президенттің өзі сабырға шақырып, елдегі азық қорының бірнеше жылға жететінін ешкімнің де аш қалмайтынын ескертті. Жуат, дайындай. Ең арзан алма қашадан? 220. Облыс пен шахар басшылары супермаркеттерді аралап, бағаны бақылауға шықты. Көкөніс қорын тексеріп, гипермаркет және қойма басшыларына отандық өнімнің құнын сақтап тұруды мықтап тапсырды. Азық-түлік, жанар-жағармай, дәр-дәрмек және валюта бағаларын бақылауға алу үшін арнайы жұмыс топтары құрылды. Әртүрлі, мына бір жер, мына картоп 186-ға түсіпті ғой, өткенде мен осыдан аламын кілең. Енді келіп атыр, осы жерге жаңа жүгіріп жүр ғой, осы кісені қойдың ба деп қыздар. Теңгенің құнсыздануынан бөлек ақтөбеліктерді қалың жауған қар титықтатты. Ақпанның ортасында қалада қар шығару науқаны басталды. Бірде бір коммуналдық мекеме бұл істен тыс қалған жоқ. Ауған соғысының ардагерлері кеңес әскерлерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 25 жыл толғанын атап өтті. Жылдағыдай ауған жауынгерлері араларынан озған қаруластары жатқан аумаққа ат басын бұруды ұмытпады. Олар жатқан зиратқа барып тағзым етті. Аналар қыршын кеткен ұлдарын жоқтат. Әлі күнге дау бітпеген соғыстың зардабын тартып жүргендер жылына бір мәрте бас қосатын 15 ақпан мырыш табыттарының тоқтаған күні. 25 қарашада орталық базар маңында болған төбелеске қатысқандар сотталды. Соттың үкімімен үшеуі 2 жылға бас бостандығынан айырылса, қалған үшеуіне 2 жылға бас бостандығынан шектеу жазасы тағайындалды. 2 жылға темір торға жабылғандарды жазаларын жалпы тәртіптегі колонияда өтейтін болады. Ал бас бостандығын шектеу жазасы тағайындалған Арман Байғанатов, Дархан Қойшин және Самғат Елеухановтарға тұрақты мекен жайын өзгертуге және көңіл көтеру орындарына баруға тыйым салынды. 14 жастағы Гүлдира Сәкенованы өлтірді деп айыпталған Сергей Наумцев пен Виктория Савич тиісті жазаларын алды. Жігіт өмір бойына бас бостандығынан айырылды, ал оның сыбайласы өмірінің 25 жылын түрмеде өткізеді. Алқабилер осындай шешім шығарды. Елдің жағасын ұстатқан бұл қылмыс былтыр қазан айында болды. Тургенев көшесіндегі көпқабатты үйлердің бірінен ауласында жол сөмкесіне салынған қыз баланың мәйіті табылған. Полицейлер оқушы қыздың өліміне күдікті екеуді көп ұзамай ұстаған. Виктория Савич Гүлдира өлтіргенін бірден мойындады, ал Сергей Наумцев қылмысты ақырына дейін мойнын алмады. Ақпан айында облыс әкімі есеп беріп, өңіріміздің ел бойынша инвестиция көлемі жөнінен 3-ші орында тұрған мәліметті. Ал облыстағы саяси ахуалды тұрақты деп бағалады. Қобда, Ойыл, Ырғыз аудандарының орталықтарында газ тарту жұмысының басталатынын хабарлады. Жыл соңына таман бұл жоспарда орындалды. 10-шы наурыз. Локомотив көшесінде қаз-қатар орналасқан барақ үй жанып кетті. Қызылжалын әуелі үйдің шатырын шарпыған, абырой болғанда адамдардың аман, алайда 400 шаршы метр жер бір сәтте күлге айналды. Осы өрттен зардап шеккен 4 отбасы біршама уақыт бойы қалалық жас туристер станциясын паналады. Өрттен мен жұмыстан келіп жатыр едім, демалып, сосын көшіп ағайдың қызы ойды, сосын үйдің төбесіне не шығып отыр, түтін шығып отыр. Сыртқа шығып қалайын, түтін шығып нетеді. Салған өз былтыр тек салды мына пристройкалар бәрі, 4 үй. А мына яғын білмеймін не салған. Неге шықты білесің? Электриктен, электричествомен, с крыши началось, потолка. Қарттар үйінде зейнеткерлер бір-бірін пышақтап тастады, полицияға 23 наурыз күні хабар түскен. 64 жастағы қарияның денесі 2 адамдық бөлмеден табылған. Алдын ала тергеу барысында бір бөлмеде тұратын 2 зейнеткер керісіп, 79 жастағы қария 64 жастағы көршісін бірнеше мәрте пышақтап, соңғысы қайтыс болған. Жасы 80-ге жақындаған зейнеткер күдікті ретінде қамауға алынды. Кісі өлтіру бабымен қылмыстық іс қозғалды.
Еңбек инспекциясы басқармасының басшысы Марат Ғабидуллин мен сол басқарманың бас маманы мемлекеттік инспектор Мақтыбай Жәмиевке қатысты паралу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Оларға алдын-ала сөз байласу арқылы Сен-Песи Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамы жаңа жол мұнайгаз өңдеу зауыты өкілінің делдалынан жұмысшының өліміне әкеліп соқтырған жағдайда жұмыс берушінің кінәсін азайту үшін 3000 ақш доллары көлемінде пара алды деген айып тағылды. Қылмыстық істі тергеу барысында Ғабидуллинге қатысты пара алу және пара алуға оқталу деректері бойынша тағы бірнеше қылмыстық іс қозғалды. Наурыздың аяғына дейін құтқарушылар дамыл көрмеді. Боран тыйылмай, қар құрсауынан жүздеген көліктер мен мыңдаған адам шығарылды. Мұғалжар ауданының жүрін стансасында қар құрсауында қалған көлік ішінен жүкті келінше құтқарылды. Наурыз мерекесі тойланған 5 тәулік ішінде 1500 адам жолда тұрып қалған, 700 техника қар құрсауынан шығарылды. Құтқарушыларға көрші Ресей тарапы да көмек көрсетті. Қазақстанның батысында алғаш рет Ақтөбеде ана үй ашылды. Бұл үй оң жақта отырып жүкті болған жас қыздардың баспанасы. Он анаға арналған. Ана үй перзентханалармен қоян-қолтық байланыста. Туасала шаранасынан бас тартпақ болған қыздарға осы үйге жол көрсетіледі. Мама у нас живу до полутора года. Ана үйінде аналар баласымен бір жарым жыл тұра алады. Осы уақытта біз қыз-келіншектердің аяғынан тұрып кетуіне көмектесеміз. Оқу оқып жатырса, оқуын аяқтайды, жұмысқа орналасады. Мамандығы болмаса, тігіншілікке үйретіледі. Бұл үйде тұру тегін, киім-кешек, тамақ, баланы күтіп бағу тегін, медбике, психолог жұмыс жасайды. Ақтөбенде қазақпыз, сондықтан халықтың санын арттыру әр қазақтың басты міндеті болса, бұл артық болмайды. Облысымыздың демографиялық саясатқа қосып жатқан үлесі зор. Өңірімізде күн сайын 200-ге жуық сәби өмірге келеді. Перзентханаларда жеткілікті. Былтыр ғана пайдалануға берілген облыстық аурухана жанынан көктемнің алғашқы айында жаңа перзентхана ашылды. 25 кереуетке есептелген босану үйі заманауи талапқа сай. Әр бөлме кең, жарық. Трансформер кереуеттер аурухананың 4 бөлмесіне қойылған. Әр кереуеттің басында дабыл тетігі орнатылған. Мұндай тетіктер жуыну бөлмелерінде тіпті әжетханаларда да бар. Екі ота жасау бөлмесі де дайын. Осылайша жағымды жаңалықпен басталған 2014-тің наурызы ұлыстың ұлы күні мерекесімен аяқталды. Қоғамдық көліктің сапасы қашан жақсарады? Бізге төлеп жүрген ақымызға сай қызмет қашан көрсетіледі? Кондукторлардың мәдениеті неге жұтаң? Бұл жауап әзірге белгісіз. Сұрақтардың кез келген жолаушының көкейінде жүрген рас. Сәуір болмай тәуір болмас дегенімізбен наурызды тойлатып болғаннан кейін автобустардың иелері жолақысын өсіріп жіберді. Автопарк пен троллейбус паркі жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері жолақысын 5-10 теңгеге көтерді. Үлкен автобустарда 55 теңге, ал шағын автобустарда 60 теңге болып бекітілді. Қымбатшылыққа теңгенің құлдырауы себеп, сөйтіп Ақтөбе жолақысы ең арзан қала деген атақтан айырылды. Қазір бұл мәртебе Ақтау қаласында. Жалғыз ұлынан айырылған ана Айман Тілекова соттан да әділдік таба алмады. 20 жастағы Талғат Қуанбаевты былтыр жазда аялдамада атып өлтірген. Алқабилер күдікті жігітті кінәсі деп бостандыққа жіберді. Бұл шешімге наразы ана облыстық соттың алдында қарсылық акциясын ұйымдастырды. Сот әділ жазасын шешу керек еді. Алқабилер отыр 12 алқабилер ешқайсысы барлығы әйел адамдар ана судьяның Әжіғалиева деген қарады. Ол да ана емес па? Оның да басына осындай күн туады дедің. Мен жалғыз баламнан айырылып тұрмаған ештеңе керек емес мен. Енді мен өлемесем де болады. Егер сот әділдігін шешпейтін болса мен собалдарға өзім қанға қан жанға жан мен өзім соларды өлтіремін мейлі. Президентке дейін барам мен. Нөмірі 3-ші қалалық емханада ем қабылдаған 3 науқас бір уақытта қайтыс болды, ал 4-ші науқас жансақтау бөліміне түсті. Марқұмдардың біреуі 50-ді еңсерген, екеуі 80-дегі кейуана. Дәрігердің нұсқауымен оларға Октавиген препараты тамыр арқылы жіберілген. Сол себепті Октавигенді қолдануға біршама уақытқа шектеу қойылды. Жүргізілген сараптамалар әйелдердің өліміне бұл дәрінің еш қатысы жоқ екенін анықтады. Юрий Гагаринның 80 жылдығына орай Ақтөбеге Қазақтан шыққан тұңғыш ғарышкер, халық қаһарманы Тоқтар Әубәкіров келді. Ғарышкер болашақ ұшқыштармен кездесті. Космос деген ол менің жалғасым ғана болды. Менің жұмысымның жалғасы болды. Біріншіден менің жұмысым ол мына ұшақтарды сынау. Сынақтан өткізу деген ұшақтарды ол космостан жеңіл емес, қиын болмаса.
ауырлау болатын шығар. Сонда бір күнде екі рет космосқа барып келгендер болып келесіз. Қарттар үйінің 77 жастағы тұрғыны Мария Соколованың немересі өз үйіне алып кетті. Снежана Кажаеваның бұл іс-әрекеті өзге ұл қыздарымызға үлгі боларлықтай. Тағы бір жағымды жаңалық, Надежда мен Руслан Байсаевтар үшемнің ата-анасы атанды. Мамыр әдеттегідей мерекелерден басталды. Бірінші күннің Қазақстан халықтарының достығы мейрам аталса, жетісі отан қорғаушылар күні атап өтілді. Ал ұлы жеңіс күні соғыс ардагерлерін құттықтап, майданда қаза тапқандарға тағзым еттік. Мамырдың басында қалада көлік газ қымбаттады. Жергілікті жанармай және газ құю бекеттерінде ұзын сонар кезектер қалыптасты. Сұйық көгілдір отын 46 теңгеден 1-60 теңгеге дейін шарықтап шыға келді. Көлік жүргізушілері қарбаласып жатқанда полиция қызметкерлері бір қуанып қалды. Билік тәртіп сақшыларына үлкен сый жасады. Облыстық ішкі істер департаменті бөлімшелері 50 темір тұлпары мінді, оның ішінде жүк көліктері де бар. Ақтөбелік интернационалист жауынгерлер Қазақстанның әр бұрышынан Ресейден, Қырғызстан мен Өзбекстаннан ширек ғасыр кездеспеген өздерінің қаруластарын шақырды. Бұл ерекше кездесуі бұрынғы Кеңес одағы әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 25 жыл толуына орайластырылды. Түркияда демалғанды жаны сүйетін туристер үшін жазғы демалыс маусымы сәтсіз басталды. Ақтөбе Анталия рейстері уақыттан кешігіп, соның кесірінен жүздеген ақтөбеліктің демалыс жоспары бұзылды. Мамырдың аяғында қорғаныс істері жөніндегі басқарманың 33 жастағы қызметкері Арман Сұрағанов өзінің тәуліктік кезекшілік кезінде жұмыс орнын тастап жоғалып кетті. Оны жарты жылдан астам уақыт бойы туыстары балгерлерге дейін барып іздеді. Бұлай тарихи сәтпен тәмамдалды. Қазақстан, Ресей және Беларусь елдері Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартқа қол қойды. Енді үш ел экономикалық маңызды дамудың қиын сұрақтарын бірлесе шешетін болады. Ал Еуразиялық экономикалық одақтың өзі 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап өз күшіне енеді. Маусым айы теннис федерациясының облыстық филиалында туындаған даулы жағдаймен басталды. Бапкер Галина Бородина федерация басшылығын сотқа берді. Ол жарты жылға жуық жалақы алмаған мәлімдеді. Сот теннис спортының басындағыларды бапкердің барлық еңбекақысын төлеуге міндеттеді. Дәл сол күні мектеп бітірушілер ОБТ тапсырды. Қаланың нөмірі 1 және 16 мектептердің 2 оқушысы 122 балдан алды. Маусым басында қаламыздың төбесіне белгісіз ақ түтін үйірілді. Әсіресе Тұңғыш президент атындағы саябақта, 11-ші шағын ауданда және 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылында. Санитарлық дәрігерлер анықтағандай, түтін Гордурстрой кәсіпорнының аумағындағы асфальт бетон қоспасын өндіретін зауыттан тараған. Зауыт ауаны заңсыз ластаған. Жаз басында әдеттегідей қала көшелері қазылып қозғалыс қиындатты. Жол жөндеу қаланың бірнеше ауданында бір мезетте басталды. Қаланың ескі бөлігі Әбілқайыр хан мен Әлия Молдағұлова даңғылдары және 5-ші шағын ауданда көлік жолдары қайта салынды. Ай ортасына таман қалада төтенше жағдай тіркелді. 12-ші маусымда рельс арқалық зауытында апат болды. 14 метр биіктікте құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан 10 жұмысшы төменге құлады. Олардың барлығы ауруханаға түсті. Ал ертеңіне бірден 10 адам ірі жол көлік апатынан зардап шекті. Оның ішінде 6 жолаушы ажал құшты. Апат Алға ауданында болды. Жеңіл көліктің жүргізушісі жолдың қарсы бағытына шығып кетіп, екінші көлікпен бетпе-бет соғысты. Бүгін таңғы сағат 10-дар шамасында Ақтөбе Астрахань тас жолының 39-шы шақырымында, яғни Алға қаласының маңайында Сиат Таледа маркалы автокөлігінің жүргізушісі басып озу ережесін бұзу арқылы Opel Vectra автокөлігімен соғылу нәтижесінде 5 адам оқиға орнында қаза болып, бір жолаушы ауруханада көз жұмды. Сондай ақ 4 жолаушы түрлі жарақаттармен Алға қаласының ауруханасына жатқызылды. Сол күні 5-ші шағын ауданда Меринос сауда нүктесінде өрт басталды. Ішіндегі тондар, бас және аяқ киімдер күл болып көк көшті, бірақ қуанышқа орай адамдар аман. Бірнеше күннен кейін біздің сүйікті шаһарымыз ғаламтордың жұлдызына айналды. Автобусқа мінген ер адам кондуктормен сөзге келіп, оны аяғымен тепкілеп тастады. Мау,
Бұл оқиға 25-ші бағыттағы автобустың ішінде көптеген көгерлердің көзінше болды. Әйелге қол көтеріп, өзін-өзі батыр деп санаған ғаламтор жұлдызы бір жылға сотталды. 20-шы маусым күні қалалық орталық мешіт салтанатты түрде ашылды. Жаңарту жұмыстарынан кейін қаланың көне мешіті жаңа мешітке айналып, аумағы 8 есеге ұлғайды. Енді мұнда 2800 адам бір мезетте намазға тұра алады. Ал ай соңында шаһарымызға елбасы ат басын бұрды. Ол бірнеше нысандарды аралап, кәсіпкерлермен кездесті. Назарбаев біздің шаһарымыздың қарқынды дамып жатқанына көз жеткізді. Әйтсе де біраз кемшіліктердің барында атап өтті. Шілдейі жаңалықтарға толы болды. Шаһарымызда Сәңкібай батырға ескерткіш орнатылды. Веложарыстан ел чемпионаты Ақтөбе жерінде өтіп, ардагер спортшы Сәбиғат Забировке ескерткіш тақта орнатылды. Демографиялық жағдай жақсарып, үшінші дүние есігін ашты. Шілденің өзге де оқиғаларына толығырақ тоқталайын. Әрқашанда осы жылдарын осылай өзіне әрқашанда жеңе біл, ешқанда ештеңеден қалыспа. Мінеке бүгін қалай алтын белгіні алып жатсын, болашақта да сөйтіп алтын белгіге жете бер. Биыл облыста 164 түлек алтын белгі иегері атанды, бірақ Хромтау қаласындағы нөмірі 5-ші мектеп-гимназия түлегі Гүлсезім Сейтебай көптен күткен белгісін алуға бір балл жетпей қалып, біраз әбігерге түсті. Білімді бойжеткен республикалық апелляциялық комиссия шешімімен келіспей, министрлікке бірнеше рет хат жолдап, Қазақстан тарихы пәнінен есептелмей қалған бір балын қайтарып алды. Гүлсезімге кешеуілдетіп, алтын белгі мен бағалы сыйлығын облыстық білім басқармасының басшысы Жанат Самратова табыс етті. Ақтөбеде елорда туған күніне орай Сәңкібай батырға арналған ескерткіш ашылды. Граниттастан қашылған ескерткіштің авторы жергілікті мүсінші Жеңіс Жұбанқосов. Батыр атымен аталған даңғыл бойында орнатылған ескерткіштің құны 8 миллион теңге. Мүсіннің айналасы абаттандырылып, шағын демалыс орнына айналды. Астана күніне орай қалада веложарыстан ел чемпионаты өтті. Кәсіпқой спортшылар мен әуесқойлар 10 және 20 шақырымдық жолды бағындырды. Веложарыстан ел чемпионатының Ақтөбеде өтуіне үлкен себеп бар. Өйткені Қазақстан аумағында осыдан 100 жыл бұрын алғаш рет велоспорттан жарыс біздің өлкеде өтіп, бірінші орынды ақтөбелік Сәбиғат Забиров жеңіп алған. Жарыстан соң Сәбиғат Забиров тұрған Мирзанайын көшесіндегі нөмірі 15-ші үйдің қабырғасына ескерткіш тақта орнатылды. Шілде айында Ақтөбе футбол клубының бас бапкері ауысты. Команданы 34 жастағы Владимир Газаев жаттықтыратын болды. Бапкердің ресми түрде таныстырған клуб президенті Сағат Еңсегенұлы оның 13 үміткердің арасынан таңдалғанын жеткізді. Келісімшарт 1,5 жылға жасалды. Ал Ақтөбенің ірі жеңілістері бұрынғы бапкер Владимир Никитенконың отставкаға кетуіне себеп болды. Ол алға қойған міндеттерді орындай алмады. Біз қазір мына Газаев Владимирді тоқтадық. Себебі бұл Премьер Лигада алаңда ойнады, өздерің білесіңдер. Қиын уақытта ойнады. Мына Лига Европада да командасы алаңмен өте жақсы ойнады. Бізді жеңді, бізден кейін әрине Турцияның командасымен кімені бақша да? С кем играет Турция? Бешикташ, футбольный клуб Бешикташ. Бешикташ играли у себя дома. Онда да 2-0 қылып өздерің білесіңдер ұтты. Сосын өздерің білесіңдер, бұғысының әкесін білесіңдер. Өте дүниежүзіне белгілі, Европаға белгілі. Тренер, ол қосын басты әкесінің жолын қуаттып, осыған тоқтады. Шілдеде үшем дүние есігін ашты. Иманғали, Иманжан Инабад есімді бөбектердің анасы Байғанин ауданының тумасы Айсұлу Қалиева. Үшемдердің алдында тағы үш бауыры бар. 39 жастағы келіншек бір мезетте көп балалы ана атанып шыға келді. Отағасы екінші топтағы мүгедек. Шілде айында Мұғалжар ауданындағы мұнай өңдеумен айналысатын Верналь Ойл Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде резервуар жарылып, 4 жұмысшы зардап шекті. Жұмысшылар сол сәтте ыдысты мұнай қалдығынан тазартып жатқан. Денесінің 85% күйік шалған 26 жастағы жұмысшы ауруханада көз жұмды. Астанадағы күйік орталығынан арнайы мамандар шақырылып әрекет еткенмен, ақ халаттылар жігітті аман алып қала алмады. Жарылыс кезінде Еркінбек Халиулиннің екі бүйрегі жұмыс істемей қалды. Денесінің 35% күйік шалған екінші жігітте көп ұзамай ауруханада көз жұмды. Зауыт жұмысы уақытша тоқтап, оқиға орнында тексеру жүргізілді. Кәсіпорын басшылығы бар шығынды мойындарын алды. 5000 текше метрлік сыйымдылықтағы резервуардан шыққан өрт 380 шаршы метр аумақты шарпыды. Жангелдин көшесіндегі үйлердің бірінде 2,5 жастағы бала екінші қабаттан құлап аман қалды. Бүлдіршін ашық тұрған терезенің масадан қорғайтын торына сүйенген. Сәбиге балалар ауруханасына жәрдем көрсетілді. Жыл басынан Ақтөбеде 20 шақты бала жоғары қабаттардан құлады. Екеуі қайтыс болды. Оқиғалар бір-біріне ұқсас. Балғындар терезе торын ұстаймын деп төмен құлдилаған. Қалыптасқан жағдайға дәрігерлер мен полиция қызметкерлері алаңдаушылық білдіріп отыр.
қан айналымы бұзылған науқастарға ота бұдан былай Ақтөбеде жасалады. Алғашқы ота Қандағаш қаласының тұрғыны Көмекбай Жұбанышевқа жасалды. Аяғының ауруы мазалаған науқас тіпті табанымен жер басалмай қалған. Оның жан басына тізесіне дейін қан жүрмей қиналған. Оған жедел ота облыстық ауруханада жасалды. Кеше үлкен операция жасалды. Аорта бедренное шунтирование. Операцияны науқас көтерді. Қазір кезде жағдайы орташа. Аяғына қан келуі восстановить етілді. Бұрын қан айналымы нашар ақтөбеліктер ота жасату үшін Астана немесе Алматы клиникаларына жол тартатын, онда да квотаның кезегін күту керек болатын. Енді қан тамырлары хирургиясы бөлімшесінде Ақтөбе қаласының тұрғындары емес, бүтін батыс өңірінің тұрғындары ем қабылдай алады. Жаздың соңғайы төтенше жағдайлар қызметін аяғынан бір дүрліктірді. Жаңа қоныс ауылындағы 5 пәтерлі үйде жарылыс болды. Жарылыс кезінде бір адам қаза тапты. Жалыннан пәтер иесімен 9 айлық сәби күйіп қалды. Пәтер жарылған сәтте үйде 4 ер азамат пен отбасының тұңғышы кішкентай Алдияр ғана болған. Мықты бір күшті жарылыс естілді дауыс. Ілеш алып бір кішкентай баланың шыңғырған, енді адамның жүрегін қозғайтындай бір дауыс естілді баланың. Шытай алмай подъездің есігін аштым и жоғарыдан қара түтін үйге кіріп жатыр. Адамдар шыңғырып жылап жатыр. Соны үйдегі қызым мен келініме далаға шығыңдар деп. Өзіміз қалай киіммен тұрдық, солай жүгіріп шықтық. Сол үстімізде көршінің 8 айлық баласы, сол шала жансар айту далаға алып қалған адамдар енді өздері шықты көршілерге. Қаза болған 22 жастағы жігіт, көктемде әскерден келген жігіт, жуынатын бөлмеде болғандықтан сыртқа шыға алмай қалса керек. Жарылыстан терезе мен әйнектер түгел сынған. 5 қабатты тұрғын үйге біраз жылдан бері жөндеу жүргізілмеген. Үй иесі өз пәтерінің төбесін өзі жөндеп алғысы келген. Абай даңғылындағы көгалға суарудың спринкерлік жүйесі қондырылды. Тиімділігін суару жүйесінің бұлтыры енді қаланың бірнеше аумағында пайдаланылмақ. Спринкерлік жүйемен суару кезінде бірнешеден су үнемделеді. Ылғалдың ұсақ тамшылары жасыл желектің түбіне дейін жетеді. Екіншіден бұрынғыдай су таситын көлік келіп жүрмейді. Әрі суарушының қажеті жоқ. Компьютерлендірген жүйе 15 адамның жұмысын бір өзі атқарады. Құрылғыларды сатып алып қондыру үшін 89 миллион теңге бөлінді. Мұнай ұрлаған топқа сот үкімі шықты. Ұйымдасқан қылмысты топ 2012-2013 жылдар аралығында қара алтынды шетел асырып отырған. Мұнай қалдығы деп құжат толтырғанмен сатылған қара алтынның бәрі өңделмеген өнім болып шықты. Тергеу барысында солғандардың Багам аралдарында банк есепшоттары бары анықталды. Олар 8 айда 700 мың тонна мұнай ұрлаған. Қылмыстық топ құйтырқы істерін Ақтөбе, Атырауда жүзеге асырып келген. Мұнайды арзан бағаға сатып алып, Ресей арқылы Украинадан жөнелткен. Топтың 6-уы бар мүлкінен айырылып, 8 жылдан 10 жылға дейін мерзімдерге бас бостандықтарынан айырылды. Жаздың соңғы айында қала көшелерінде айрықша жол белгілері пайда болды. Жарықтандырғыш белгілер күн көзінен қуат алады. Жаяу жүргіншілер мен мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған жаңа жол белгілерін орнатуға бюджеттен 17 миллион теңге бөлінді. Бұл жол апаттарының алдын алып, бүгедек жандардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Тамыз айында Қазақстандағы ең сұлу волейболшы қыз Сабина Алтынбекова туған қаласына келіп, өзі бұрын өнер көрсеткен Ақтөбе ферроқорытпа зауыты ойыншыларымен кездесті. Тайбейдегі Азия чемпионатына сұлулығымен көзге түсіп, ғаламторды шулатқан сұлу қазір алматылық Алматы Иночка командасында ойнап жүр. Ұлттық құрамада өнер көрсетеді. Я приехала, на свадьбу к сестре. Ақтөбеге туған апамның тойына келдім. Өз үйімді сағындым. Жиі келіп тұруға мүмкіндік жоқ әрине. Өзім осындай танымал боламын деп ешқашан ойлаған емеспін. Тайпейдегі ойында маған соша назар бөлінгендігі мені қатты таңғалдырды. Менімен бірге Қазақстандық құраманда аты шықты. Елімнің аты шықты. Мен үшін бұл мақтаныш. Әуе қорғанысы күштері әскери институтының взвод командирі көлігімен 2 бойжеткенді қағып оқиға орнынан сытылмақ болды. Бірақ өзге көлік жүргізушілері оның жолын бөгеп, әрекетін әшкереледі. Қыздар жаяу жүргіншілер жолынан өтпек болған. 13 августа, примерно в 23 часа. Кеше шамамен түнгі 11-лерде ағайынды Жұбановтар көшесінде Kia көлігін тізгіндеген жүргізуші жаяу жүргіншілер жолағынан өтпек болған 2 қызды қағып кеткен. Қыздар жансақтау бөлімінде, ал көлік жүргізушісі кейін анықталғандай, рөлге мас күйінде отырған әуе қорғанысы күштері әскери институтының қызметкері болып шықты. Іс материалдары әскери полицияға тапсырылды. Полиция жол-көлік апаты әскери институты қызметкерінің кінәсінен болғанын анықтады. Жүргізушіге қатысты үш бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Куәгерлердің айтуынша көлік қыздардың біреуін бірнеше метрге дейін сүйреген. Ақтөбе Еуропа лигасының плей-офф кезеңіне шықты. Польшаның Легия командасын өз алаңында қабылдады, бірақ арман орындалмады. Сүйікті командамыз Еуропа лигасының топтық кезеңіне өте алмады. Бұл
Ақтөбе жанкүйерлері мен әйгілі легияның қолдаушылары арасындағы текетірес. Матчтан соң орталық стадион маңында тәртіпсіздіктер басталды. Тіпті жанкүйерлер құқық қорғаушылармен қақтығысты. Полиция тосқауыл болған соң ызаланған фанаттар сол маңдағы кафенің үстелдері мен орындықтарын сындыра бастады. Жағдай ушыққаннан кейін жарылғыш зат қолданып, қуып таратуға мәжбүр болды. Тамыздың соңында Ақтөбе Ажары тұрғын үй кешенінің 23-ші қабатынан ер адам құлап қайтыс болды. Жасы 30-тардағы азамат 23-ші қабаттағы терезеден құлаған. Олды өзбек. Биіктіктен секірместен бұрын ол сүйіктісін пышақтап өлтіріп, кейін өз-өзіне қол жұмсатып, кейін өз... Қыркүйекте Ақжар 2 елді мекенінде 320 балаға арналған мектеп ашылды. Алғашқы қоңырауды зәулім жайлы ғимаратта қарсы алған балалардың қуанышында шек жоқ. Компьютер, лингафон кабинеттері, ағаш шеберханасы, шағын футбол, волейбол, баскетболға арналған спорт зал бар білім ордасынан жаһанға жаңа алғашатын ғалымдар, елді әлемге танытатын спортшылар шықсын деп тілейік. Қыркүйекте елде мүлікті жария ету акциясы жарияланды. Науқан 2015 жылдың 30-шы қарашасына дейін созылады. Оған дейін қазақстандықтар өзгенің атындағы мүлікті қосымша құрылыстарды, ақша мен құнды қағаздарды тіркетіп үлгеру керек. Мүлікті жария еткен тұлға қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды. Мүлік негізінен заңды жер учаскесі жана субъектінің иелігінде жеке меншік құқығында болуы тиіс. Бұл біріншісі де. Келесі мүлікті жария ететін жылжымайтын мүлік құрылыс заңнамасы мен қағидаларына сәйкес келу керек. Тұржыше, братан. Тұржыше. Қыркүйекте жол патрульдік полициясының екі қызметкері масқара болды. Тапа-тал түсте көліктерінде көзделген тәртіп сақшыларын бір тұрғын ұялы телефонына түсіріп алған. Видеода қызмет формасы мен галстуксыз аяқ киімдермен шұлықтарын шешкен күйі көліктің артқы орындығына жайғасқан жігіттер есікті айқара ашып қойып тәтті ұйқыға кеткендігі көрінеді. Бейнежазба ғаламторда таралып халықтың сынына ұшырады. Ұятқа қалған полиция қызметкерлері ертеңіне жұмыстан босатылды. Қыркүйекте облыстық еңбек инспекциясы басқармасының бұрынғы басшысы Марат Хабидуллинге қатысты сот үкімі шықты. Ол дүние мүлкі тәркіленіп 8 жылға бас бостандығынан айыру жазасына кесілді. Ал оның қарамағында қызмет еткен мемлекеттік инспектор Мықтыбай Жәмиев 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот оларға 5 жылға дейін мемлекеттік қызметте жұмыс істеуге тыйым салды. Сот материалы бойынша Марат Хабидуллин мен Мықтыбай Жәмиев жаңа жол мұнай газ өндеу зауытының өкілінен 3000 доллар көлемінде пара алған. Осылайша өндіріс орнында екі жұмысшының қаза табуына қатысты мекеме басшысының жазасын жеңілдетпек болған. Қыркүйекте жаңа жол мұнайшылар кентінде жұмысшылар жаппай астан ұшынды. Күндегі тамақтан дәм татқан 17 мұнайшы бірінен соң бірі ауруханаға түскен. Бәрінде аурудың іш кету, құсу, іш ауру, әлсіздік секілді бірдей белгілер байқалған. Бізге қабылдау бөліміне 12 ауру қаралды. Оның ішінен 5 науқас госпитализацияланды. Яғни қазіргі кезде 5 науқас бізде стационарлық ем қабылдауда. Жедел ішек инфекциясы диагнозымен. Жұмысшылардың жаппай ұшынуына аспаздар мен ыдыс жуушылар кінәлі болып шықты. Олардан бактерия табылды. Вахталық кенттің асханасында ыдыс-аяқ қалай болса солай пайдаланылған. Тексеру нәтижесінде асхананы жабу туралы қаулы шықты. Ал СМБС Ақтөбе мұнай-газ акционерлік қоғамына 185 мың теңге айыппұл салынды. Қыркүйекте Ақтөбеде нан қымбатта. Талдымен Рамазан, Лешала Атамекен 2000 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірінші сортты нан бағасын 5 теңгеге көтерді. 47 теңгенің өзінде біздерге тиімді емес. Біздерге одан түсіп отқан таза пайда жоқ. Сол өзімізден жасап отқан шығымымызды жаба алмай отырмыз 47 теңгенің өзімен. Ал бара-бара көрерміз. Әрине ол үкіметтің өзіміздің сол жергілікті биліктің саясатына байланысты осы шығарып отқан анымыздың бағасы бақылауда, біздер соның көп көтермеуге тырысамыз. Біздер деген 2008 жылдан осы 2014 жылға шейін біздер деген нанның бағасын деген көтерген жоқпыз. Нанның бағасы тұрақты болды. Ол деген құрады 43 теңге. Қазіргі біз деген сұрап отырғанымыз, не бәрі, нанның бағасын 5 теңгеге көтеру, 5 теңгеге.
Қыркүйекте ойылда көкжар жәрменкесі жаңғырды. Ұлы Жібек жолының ойыл тармағы өзін бір сәтке де ұмыттырған емес. Мұнда ғасырлардың куәсі көне сауда орындары әлі де бар. Екі жылда бір рет ұйымдастырылатын дәстүрлі этнофестиваль кезінде жәрменке қайта жанданып, халыққа ет пен сүт өнімдері киім кешектер ұсынылды. Шағын этноауыл бой көтеріп, театр әртістері сол заманғы шетел көпестерінің шеруін көрсетті. Ойыл жұртшылығы мен жәрменкеге жиналған қонақтарға Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық ұлт аспаптар оркестрі ән мен күйден шашу шашты. Қыркүйектің соңғы күні Атырауда 11-ші Қазақстан-Ресей өңіраралық ынтымақтастық форумы өтті. Онда мемлекет басшыларының қатысуымен екіжақты серіктестікті реттейтін бірнеше маңызды құжаттарға қол қойылды. Соның ішінде жартылай Ақтөбе облысында орналасқан көктемгі аралшын орнында мыс колчеданды кен өндіру туралы келісім шарт бар. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов кен орнын игеруге тартылатын инвестиция көлемі алдағы жылдары 360 миллион долларға жететініне сенім білдірді. Кен орны 2016 жылы игеріле бастайды. Қазанның 10-ы таңғы сағат 10-дардың шамасы есік алдында ойнап жүрген 5 жастағы Темірлан жоғалып кетті. Үстіне ақ күртеше, басына көк бас киім киген сүйкімді бүлдіршінді ел болып 2 апта бойы іздедік. Қаланың іші сырты, сай-сала, қора жертөлелер, күдікті орындардың бәрі тексерілді. Темірланның суреті халық жиналатын жерлерден түскен жоқ, бірақ баладан бір хабар болмады. Темірлан Сандыбаев тездеу 23 қазан күні тоқтады. Баланың жансыз денесі кешкі сағат 5-тер шамасында келешек аумағындағы Қарғалы өзенінің тайызда ұтысында субетіне қалқып шыққан. Оны жақын маңда саңырау құлақ теріп жүрген тұрғын тауып алған. Темірланның мүрдесі ертеңіне әкесіне берілді. Бүлдіршін 25 қазанда жерленді. Темірланның мәйітіне жасалған сот медициналық сараптаманың қорытындысы бір айдан кейін шықты. Қорытынды бойынша бүлдіршін табылған күннен 10-13 тәулік бұрын үсіп өлген. Оның өліміне ағзасының жалпы тоңазуының салдарынан орын алғандығы белгілі болды. Сот медициналық сараптамасы Темірланның денесінен сыртқы және сүйек жарақаттарын анықтаған жоқ. Осы іс бойынша тағайындалған сот биологиялық сараптамасы баланың киімінде қан іздерінің жоқтығын анықтады. Осы іс бойынша қылмыстық кодекстің адам ұрлау бабы бойынша іс қозғалды, тергеу әлі жалғасып жатыр. Бүлдіршіннің қалай ажал құшқаны әлі күнге дейін жұмбақ. Қазан айында елге тағы бір жаман хабар тарап кетті. Шалқарда 48 жастағы азғын туған бауырының ұлын 4 жыл бойы зорлап келген. Баланың денесіндегі жарақатты байқап, анасы полицияға арызданған. Педофил 12 шілдеде қамауға алынды. Бұл іске қатысты сот процесі жабық түрде өтті, ал үкім көпшіліктің көзінше оқылды. Сот Қалиевтің кінәсін толық дәлелдеді. Енді ол өмірінің 17 жылын темір тордың арғы жағында өткереді. Сот Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 368-371 баптарын басшылыққа алып үкіметті Қалиев Асылбек Қуанышбайұлы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 121-ші бабының 4-ші бөлігі бойынша кінәлі деп танылып, 17 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жазасын түзеу колониясының қатаң режимінде өтеу белгіленсін. Қазанда нөмірі 66-55 әскери бөлімінің бірнеше қызметкері бір уақытта далада қалды. Әскери қалашықта 19 пәтерлі барақ үй жанып кетті. Барақта өзге облыстардан келіп қызмет етіп жатқан офицерлер отбасымен тұрып жатқан. Адамдар дін аман, ал үйдің күлі ғана қалды. Үйлері жанып кеткен әскери қызметшілер әлі күнге дейін бала шағасымен бірге жалдамалы пәтер жағалап жүр. Бірқатары туған туыстарының үйлерін паналауда. Өрттен зардап шеккен әр отбасыға нөмірі 66-55 әскери бөлімінің қызметкерлері ақша және киім-кешек жинап берді. Қазанда Қазақстан Республикасы парламент сенаты депутаттарының сайлауы өтті. Ақтөбе облысынан сенатқа облыс әкімінің орынбасары болған Марат Тағымов сайланды. Оған сайлаушылардың басым бөлігі дауыс берген. Сенат депутаттығына үміткер болған екінші адам Айбек Сағаевты небәрі 19 депутат қолдады. Қазақстанда сенат депутаттары 6 жылға сайланады. 32 сенатор аймақтардан жиналса, 15 депутатты мемлекет басшысы тағайындайды. Ақтөбе облысынан жоғарғы палатада қазір елеусін Сағындықов бар. Қазанда Алға ауданы Бестамақ селолық округіне қарасты Бесқоспа ауылына газ барды. 350 адам тұратын кішігірім ауыл ұлан асыр той жасады. Ауылдағы медициналық пункт пен мектепте енді газбен жылтылып жатыр. Осылайша Алға ауданында елді мекендерді газбен қамту көрсеткіші 81%-ға жетті. Ауылымызға газ келіп қуанып жатырмыз. Енді осы ауылда мен өзім туып өстім, 57 жыл бұрын тұрғаныма.
Осы кезге дейін газ болған жоқ. Отын, судың бәрін таситын болдық. Мектептен келгенде отымызды жағамыз, газымызды, газ баламен жағатын болдық. Енді қазір осы кешеден бері газ кірді. 2400 халқы бар Қарабұтақ ауылда қазанда бір бейнеттен құтылды. Әйтеке би ауданына қарасты елді мекенге газ келді. Бұған дейін ауысымен қамтылған ауыл халқының тұрмысы енді жеңілдей түсті. Құбыр бойымен жіберілген табиғи газ қараша үйлерге жол тартты. Осылайша Қарабұтақ ауылы үшін тарихи оқиғаға облыс әкімі Архимед Мұхамбетов өз қолтаңбасын қалдырды. Қазанда ақтөбелік каратэшілер Андрей Ақтауов пен Ренат Сағындықов 17-ші Азия ойындарының алтыны мен күмісін әкелді. Жеңімпаздарға облыстық әкімдікте құрмет көрсеттік. Өңір басшысы Архимед Мұхамбетов чемпион Андрей Ақтауовқа пәтер сертификатын табыс етті. Ал екінші орын егері Ренат Сағындықовқа 500 мың теңге ақшалай сыйлық берілді. Бесінші орынға табан тіреген Александр Тарабрин мен Айгүл Байқұлова да құрметсіз қалмады. Оларға теледидар тарту етілді. Қарашайының 11-де елбасы халыққа жолдауын жариялады. Нұрлы жол жолдауында әлемдік экономикалық дағдарыс пен шикізат бағасының күрт төмендеуіне байланысты әдеттегіден ерте жарияланды. Жаңа экономикалық саясатта елбасы алда дамытуға тиіс салаларды атап, қаражат мөлшерін бекітті. Іске кірісу керек. Сол үшін уақыт беру үшін ендігі жыл емес, жылдың аяғында жолдауды жариялап отырмын. Қазақстан бастапқы жарнасы жылына 1-2% әлеуметтік тұрғын үй ұсыну бойынша жаңа бағдарламаны іске қосады. Нұрсұлтан Назарбаев бұл үшін 2015-2016 жылдар ішінде жалға беретін тұрғын үй құрылысын қаржыландыруды қосымша 180 миллиард теңгеге ұлғайтатынын жеткізді. Елбасы құлағы алдырған мектептермен 3 ауысымда оқыту проблемасын шешу үшін үкіметке қосымша 70 миллиард теңге бағыттауды тапсырды. Мектепке дейінгі мекемелерде орын тапшылығын түбегейлі қысқарту үшін 3 жыл бойына қосымша 20 миллиард теңге бөлуге тапсырма берді. Үкімет басшысы ұлттық қордан 2015-тен 2017 жылға дейінгі кезеңге жыл сайын қосымша 3 миллиард долларға дейін бөлуге шешім шығарды. Қаражаттың бір тиынына дейін қалай жұмсалып жатқанын Нұр Отан партиясы бақылайтын болады. Енді біздер мына компаниямыз асқан тасқанын пәтерді берілген жоқпыз. Осы семьяға бастапқыда осылай көмектесіп, кейіннен осы отбасы жұмыс жасап, тағы-тағылар жағдайлармен осы үйде мына балдары жылы суда, жылы жерде тұрсын деп осындай пәтерді осы беруді ұйғардық. Қанша жыл тұра алады енді бұл үйде? Бұл үйде енді мен қанша жыл тұра алады қайдан білемін? Бұл өмір бойы тұра алады. Сыйға тартасыз. Неге деп қайтарып аламын мен? Мейіржан Өндірген бұл жылдың ең мейірімді адам атануға лайықты іс тындырды. Ол атына заты сай азаматтық жасап, үйсіз жүрген 8 балалы отбасыға 2 бөлмелі пәтер сыйлады. Талай жыл пәтер жалдап күн кешкен жанұя талай табалдырық тоздырған. Отағасы автопарк мекемесінде жұмыс қалынды, ал балалар өз үйлерінде еркін асыр салатын болады. Мен мындай болады деп ойламадым. Ол кісі де осындай көп балалы жерден шыққан кісі екен. Балдарға жайлы болсын. Сол ол кісіге үлкен рахметімді айтам. Қазақстанның мұнай газ кешені бүкіл экономиканың локомотиві. Биыл облыста 90 ауылға газ құбыры тартылды. Қарашада көгілдір отын Қобда ауданына да жетті. Бұл ауданға газ құбыры осыдан 6 жыл бұрын тартыла бастады. Оған республикалық бюджеттен 4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Ауданда көгілдір отын мәселесімен қатар тас жолдың құрылысы да қатар бітті. Бүгінде Самара-Шымкент тас жолы сайрап жатыр. 7 миллиардқа жуық теңгеге бағаланған жұмыс көлемі 2 жыл ішінде атқарылған. Медицинаның тарихы жүреді, сол тарихына жазып қоюға болады. Бұған себепкер енді ең басы өздеріңізге мәлім, біздің елде президенттің жарлығы бойынша үлкен бағдарлама болды. Ол 100 аурухана, 100 мектеп деген бағдарлама. Сол бойынша осы Ақтөбе өңірінде біраз жаңа ғимараттар салынды. Ол балалар ауруханасы. Қазір мінекем облыстың орталық ауруханасы салынды. Трансплантация бойынша республикалық үйлестіру орталығының басшысы, жерлесіміз атақты хирург Жақсылық Досқалиев Ақтөбеге келді. Ол батыс өңірінде алғаш рет бүйрек алмастыру отасын жасады. Інісі туған ағасына өз ағзасын берді. Донордан бүйректі ажырату операциясы 3 сағатқа созылды.
Облыста 219 адам бүйрек тапшылығы дертінен зардап шегіп отыр. Олардың үштен бірі донорлық ағзаға зәру. Біреулер өмір мен өлім арасында арпалыста, кейбіреулер туған баласын саудаға салды. Боранбаева Эльвира, Ереман қызын. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 130 бабы 2-ші бөлігі А тармағында көзделген қылмыс жасауда кінәлі деп, оған 7 жыл 6 ай бас бостандығын айыру жазасы тағайындалсын. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 8-ші бабы 5-ші бөлігінің Б тармағының талабына сай Боранбаева мен Махначеваның жазаларын өтейтін жері жалпы режимдегі түзеу колониясы деп белгіленсін. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 62-ші бабының 3-ші бөлігіне сәйкес сотталғандар Боранбаева мен Махначеваның алдын ала тергеуде қамауда болған мерзімдерін есептей отырып, олардың жаза өтеу мерзімдерін 29 шілде 2014 жылдан бастап есептелсін. Боранбаева мен Махначева қатысты қамауда ұстау бұлтартпау шарасы бұрынғы күйде өзгеріс қалдырылсын. Ақтөбе қаласы Үміт балалар үйінде тәрбиеленіп жатқан комитет томағы 26 шілде 2014 жылы дүниеге келген Боранбаева Үміт Ақтөбе қалалық қамқоршылық және қамқорғаншылық органының қамқорлығына берілсін. 24 жастағы Эльвира Боранбаева тұңғышын 1 миллион 600 мың теңгеге сатқан. Ол 7 жыл 6 айға сотталды. Баласының әкесі отбасылы азамат. Кемірторға қыздың шешесі де қамалды. Әже атануды құп көрмеген келіншек 8 жыл түрмеде отырады. Олар жаңа туған шақалақты 2 бөлмелі пәтерге айырбастамақ болып та келіссөз жүргізген. Я приехала сюда с визитом и проведением мастер-класса с детьми. Тейн-спорты Алматы мен Астана қалаларында жақсы дамыған, алайда Ақтөбенің де зор мүмкіндігі бар екенін айта кеткім келеді. Жас спортшыларды дайындауға қажет корт пен оған қажетті жабдықтар мұнда бар. Тек тартынбай жаттығу қажет. Мен тенниспен 5 жасымнан бастап айналыстым. Кішкентайымда ғарышкер болуды армандағам, бірақ еш өкінбеймін. Қазақстанның екінші ракеткасы Ярослава Шведова Ақтөбеге келді. Бұл кенішінің өңірімізге алғашқы сапары. Ол облыстық теннис орталығында жас ракетка шеберлерімен кездесті. Спортшы Ақтөбеде әуесқойлармен қатар кәсіпқой теннисшілерді даярлауға мүмкіндік бар екенін атап өтті. Жылқы жылы жеңіске жете алмадық. Ақтөбе футбол клубы күміс жүлдемізді ұтты. Қорғаушы Юрий Лавриненко маусым соңындағы жеңілістер үшін команда атынан кешірім сұрады. Айта кетейік, Ақтөбе футбол клубы соңғы 10 жылда үздік үштікке енген жалғыз команда. Жерлестерімізге қой жылы толағай табыстар тілейміз. Желтоқсанда облыс тұрғындарының назары қалаға емес Хромтау ауданына ауды. Мұнда білім бөлімінің ғимараты өртеніп, кейін жергілікті тұрғын баласы мен әйелін балталап тастады. Қанды оқиға елді елең еткізді. Ал таяуда ғана Хромтау қаласының 16 жастағы тұрғыны Леонид Ищенко із-түссіз жоғалып кетті. Қанды оқиға 15-ші желтоқсан күні болды. 44 жастағы ер адам қызы мен әйелін балталап өзі үйдің 5-ші қабатынан секіріп өлді. 11 жастағы Анжела сол бойда жан тапсырса, 38 жастағы анасы аудандық аурухананың жансақтау бөліміне түсті. Сол күні аудан тұрғындарының оқушыларының бойын үрей билеп, құрбы құрдастары Анжеланы қимастықпен еске алды. Жақсы болды. Жақсы оқыды. Бұл оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. 11 жасар қыздың өлімі мен оның анасының ауыр дене жарақатын алу фактісі бойынша қазіргі таңда қылмыстық іс қозғалып отыр. 38 жасар отағасының аталмыш қылмыс жасауға не себепкер болғандығын тергеу органдары қазіргі таңда анықтап жатыр. Айта кетерлігі сол күні қылмысқа қатысы бар деген күдікті, яғни осы қайтыс болған қыздың әкесі өз өзіне қол жұмсаған. Аталған факт бойынша қажет сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жалғасып жатыр. Ал аудандық білім бөлімінің ғимараты өртеніп, қабырғасы ғана қалды. Білім бөлімінің қызметкерлері қазір нөмір 6-шы орта мектепке жайғасқан. Алдын ала белгілі болғаны өрт электр сымдарының тұйықталуынан шыққан. Құрылыс экономикалық сараптамадан соң ғимаратты қайта қалпына келтіру немесе бұзып қайта салу мәселесі шешілетін болады. Желтоқсанда жанар жағармай бағасы арзандады. Тамыз айында АИ 92 маркалы бензин бағасы 115 теңгеден 128 теңгеге дейін шарықтап кеткен болатын. Бұл баға қайта қалпына келді. АИ 80 мен дизелді отын құны сәйкесінше 89 және 107 теңге болып өзгерді. Ал желтоқсанның 30 күні елде жанар жағармай тағы да арзандады. АИ 92 маркалы бензиннің құны 115 теңгеден 109 теңгеге түсті. Бұл туралы энергетика министрлігінің бұйрығы шықты. Айта кетейік, елімізде мұнай өнімдерінің бөлшектік саудадағы бағасын мемлекет реттейді. Көлігі бар адамдар үшін бұл жақсы жаңалық, алайда көңілде күмән көп. Қазір уақытта арзандаса жаңа жылға не салынады? Жаңа жылдан кейін
өлшетте өлем. Бұл баға енді осылай дүзді 15 болып тұру керек қой. А ол халыққа ұтымсызда дүзді 50 деген, қара халыққа деген өте қымбат. Азайту керек бағаны, бензиннің бағасын азайса екен деп ойлаймыз. Мұнайдың арзандығы да. Басқа қандай не бар? Мұнай қымбатсы да, бензин қымбатсы да. Мұнай арзансы да, бензин арзансы деп атады. Жаңа жыл соңында авиатор ауданында 320 орынды алтын бала балабақшасы ашылды. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетовтің айтуынша, бүгінде облыста 3 пен 6 жас аралығындағы бүлдіршіндердің 87% бақшамен қамтылған. Биыл мемлекеттік тапсырыс бойынша салынған 9 жеке бөбекжай ашылды. Осы алдағы 2-3 жылда 7 жаңа балабақша салынады. Барлығы да 320 орынды, соның ішінде 3-ші Ақтөбе қаласында, 4-ші аудандарда, соның ішінде Хромтау, Алға, Мұғалжар және Темір аудандарында салынатын болады. Ақтөбе қаласында келесі жылы осы бағытта 2 балабақшаны салуды жоспарлап отырмыз. Олар Қарғалы селосы мен Ясный ауылдарында, екеуі де 320 орындық. Сондай-ақ 12-ші ықшам ауданда жаңа мектеп ашылды. Бұл қуанышты күнді көптен күткен ұстаздар мен оқушыларға білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов жаңа оқу орнында жаңа жетістіктерге жетуге тілек білдірді. Сіздерді мектеп ашылуымен мен шын жүректен құттықтаймын. Жыл сайын президенттің елбасымыздың тапсырмасымен біз жаңа мектеп саламыз. Биыл ғана 150 жаңа мектеп республика бойынша ашылды. Ол бізде Қазақстанда апаттық жағдайдағы мектептер, үш ауысымды мектептердің мәселесі үшін жаңа нұрлы жол бағдарламаның арқасында біз ол мәселені келесі 3 жылдың ішінде шешетін боламыз. Жыл соңында білім саласының былығына нүкте қойылды. Орман ертегі мен Қонжық балабақшаларының бұрынғы есепшісі Дәмегүл Бұхарбаева 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол 2 бақшада есепші болған. 2008-2003 жылдар аралығында мекемелердің есеп шотына ата-аналардан түскен ақшаны ұрлап, мемлекетке жалпы сомасы 71 миллион теңгеден астам залал келтірген. Ал ата-аналар ақшаны балалардың бақшада тамақтануы үшін төлеген. Сот Дәмегүл Бұхарбаеваны кінәлі деп таныды. Оған 7 жыл бас бостандығынан айыру және мүлкін тәркілеу жазасы кесілді. Жаза мерзімі Дәмегүл Бұхарбаева үй қамағына алынған 5 наурыздан бастап есептелсін. Жазасын өтеп шыққаннан кейін 5 жылға дейін бухгалтер қызметін атқаруға тыйым салынады. Сот үкімімен келіспеген жағдайда 15 күннің ішінде шағымдануға құқылы. Қалада жер мәселесі шешіле бастады. Қалалық жер қатынастар бөлімі 48-тің 18-нен бері 2003 жылы кезекке тұрып, жер алып үлгермеген 600 адамға жер берді. Ал 2004 жылы кезекке тұрғандарға жер жаңа жылдан бастап беріледі. Жыл соңында жетім балалардың жағдайы жақсарды. Өңір басшысы Архимед Мұхамбетов алға балалар үйіндегі ағайынды 3 жігітке 3 бөлмелі пәтердің сертификатын тапсырды. Олар аудан орталығындағы жаңа үйде қамқоршы аналармен бірге тұратын болды. Сонымен қатар облыс әкімі жасөспірімдер үйінің 17 тәрбиеленушісіне 1 миллион теңгенің сертификаттарын табыс етті. Тағы 12 жасөспірімге тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен шот ашылып, оларға алғашқы жарна ретінде 100 мың теңге салынды. Жыл табысты аяқталды. Президент рельс арқалық зауытын іске қосты. Әкімдер Ұлы Отан соғысының ардагерлерін жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Келер жылы жеңістің 70 жылдығы. Қазақ мемлекетінің құрылғанына 550 жыл толады. Әлемдік экономикадағы аумалы төкпелі кезеңге қарамастан қазақ елі дәл осындай айтулы даталарды тойлайды. Мұның бәрі ел ішіндегі тыныштықтың, тұрақтылықтың айғағы. Келер жылы қой жылы да табысты болсын ағайын. Жаңа жыл!